Армысың, насыл болдым. Бүгін бір қызық оқиға өтті. Бір апайдың әңгімесін енді үшінші жақ болып жағаласып келген жоқ, бірақ енді жалпылама айтып жатқаннан кейін енді маңдайына тағдырына жазғанымды көрсін, енді көресіздер дедім да. Бірақ енді қазір үйге келіп ойланып отырмын да, өзім шежіре заң деп айтам, неге соны айтпадым деп. Енді қазір бір өкінгендей болып отырмын, бірақ мен енді бір шетпін ғой, бір бөтен адаммын. Бірақ ана жерде енді бір айқай шу болатындай сияқты болып кетті маған. Мен енді ешнәрседен қорыққан жоқпын, ұялған жоқпын. Бірақ өзі енді сондай бір басқа тақылетті қазақшылыққа жоқ. Бірақ бәріміз де сондаймыз ғой, орысша болып кеткенбіз. Енді қазір ұзын сөздің қысқасы, оңтүстікті жамандады. Қыз бергеннің назы бар. Олар кәдімгідей жасауын, бүкіл жабдықтарын, бүкіл үй жабдықтарын, бұт жуатын, бет жуатын бәрін жаңағыдай сандықпен бірге қосып апаратыр. Сұмдық қой, қыз бергеннің назы бар. Кішкене болса да жігіт жағы бәрін толықтай бүйтіп қарсы алып алып бәрін жасау керек қой. Енді оңтүстікте солай, 1 миллион берсең 10 миллион қылып сығып алады. Бірақ барлығы ондай емес, бәріне бүкіл халыққа, бүкіл ондай жұртшылыққа өйтіп топырақ шашуға болмайды. Арасында жақсылар да, жағдай түсінетін де бар. И қызының жігіті орыс екен, туған күніне телефон алып берді. Сол орысқа ти деп отырмын дейді. Сонда енді бір түрлі болып қалдым да, енді мына жақта өзім ойда жоқта кеп қалдым, ойда жоқта сол әңгімеге кірісіп қалдым. Одан кейін мен ешкім емеспін ақыл айтатын. Одан кейін енді біз көрдіңіз ба, бізде тәрбие қандай. Мен үлкен адам емеспін, мен бір шет адаммын, мен таныс емеспін, құрбысы емеспін, оған ақыл айтатын. Жай шет адаммын. Енді тағдырына, маңдайына жазғанын көретін шығар енді дедік та қойдық. Жасымызға қарап. Ал бұлай қарасаңыз, сонда сізге бөтен ұлт бір қандай да бір сыйлық сыйласа, сонда сіз өзіңіз ұлттығыңызды ұмытып кетіп, соған күйеуге тиіп, содан бала туып, сонда онда бәріміз онда қанымызды сатып, ұлтымызды сатып, онда несінде қазақ болып отырмыз? Соны жаңа қоғамдық көлікте келе жатып, үйде жаңа кешкі ас ішіп, жаңа ойланып қалдым да. Сонда біреу бізге сыйлық сыйлады деп қыздарымызды бағалады деп бөтенге бере берсек, не болдық